Түркістан облысында ұлттық спорт түрлерінен әлемдік деңгейде дамыту ересектер арасындағы Түркістан облысының чемпионаты және Зиябек Жеткеровтің жүлдесіне арналған облыстық турнир аяқталды. Тақырыпты тілші жалғастырады. Сайрам ауданындағы Ақсуат атшабарында өткен бұл жарысқа облысымыздың кілең мықты шабандоздары қатысты. Аса тартысты өткен облыс чемпионатына 6 команда қатысып бақтарын сынады. Атап айтқанда Сайрам, Түлкібас, Төлеби, Қазығұрт, Ордабасы, Бәйдібек аудандарынан жүректі де білекті көкпаршылар өзара мықтылықтарын көрсетті. Жарыс барысында Ордабасы ауданы құрама командасы бас жүлдені қанжығаларына байласа, Түлкібас ауданының көкпаршылары күміс жүлдені иеленді. Ал Қазығұрт ауданынан келген жігіттерге қола жүлде бұйырды. Көкпардан Ксроның 9 дүркін жеңімпазы спорт ардагері Әбілхан Дауылбаев бұл турнирдің маңыздылығына тоқталып өтті. Спортшылар көкпарымыз қазір жақсы дамып келеді. Оған көп нелер жасалып жатыр. Мысалы, баяғы біз сайызға барған кезімізде ешқандай дайындық несі жинап кете береміз. Қазір бір ай бұрын дайындық жасайды барлығы. Одан аттар таңдайды біріне бірі. Әрине ол деген көп нәрсе. Мысалы атың жақсы болмаса өзіңде өрге аппаратта, ол кезде біз аппаратымызда өрге барды бірақ көретіміз. Қазіргі Құдайға шүкір мұна барлық жағдай жақсы. Бұл жарысты жоғары деңгейде ұйымдастырған облыстық спорт басқармасы жеңімпаздар мен жүлдегерлерді арнайы диплом медальдармен, сонымен қатар көкпаршы Зиябек Жеткеровтің қаржылай жүлделерімен марапаттады. Сондай ақ үздік салымшы номинациясымен ордабасылық палуан Нұрбек Асқаров иеленсе, ал үздік қорғаушы атанған түлкібастық Әділет Мамыт көпшілікті өнерімен тәнті етті. Кезінде көкпардан сынға түсіп талай жарыстарда жеңіске жеткен Зиябек Жеткеров ұлттық спортымызды жастар арасында кеңінен өркендету керек екендігін айтты. Түркістан облысының көкпар федерациясы Ғани Ахметбаев рахмет осыны ұйымдастырып, осында жеңіске жеткізіп жатқанда. Мінекі бүгін қазір мына ойын басталып жатыр. Енді Құдай қаласа өткіземіз жылдағы. Енді мынау бұйырды жүлдеге мен енді 1 миллион ақша қойып отырмын. Ол бірінші орынға 500, екінші орынға 300, үшінші орынға 200. Талай спортшылардың күш жігерін сарапқа салған жарыста текті әрі үздік сәйгүліктер де анықталды. Бұл атаққа Резви атты сәйгүлік лайық деп танылды. Ал бір жылдан бері төрешілік ететін түркістандық Жанбатыр Бекмұсаев үздік төреші номинациясымен марапатталды. Гүлнара Асқарқызы, Нысанбай Құлсейітов, жаңалықтар.